Батыстан бой көтеріп келе жатқан бір өзі комбинаттың жартығалы. Қызылорда вальсіндегі осы жолдар сол жылдардағы өңірдің өндірісін өлеңге қосқан. Қазір ол комбинаттар аға буын мен орта буынның естелігінде ғана қалды. Дегенмен мұның бәрін жоққа шығара алмаймыз. Бұл облыстың тарихының бір жарқын парақтары. Сол кезде облыста жүздеген адам жұмыс жасайтын зауыт, фабрика, комбинаттар дүркіреді. Ел аузында ЦКЗ, ФНМ, КРМЗ, КСМК атанған ет, сүт, нан комбинаттары, бетон зауыты, аяқ киім фабрикасы, тағы басқа да еңселі еңбек ұжымдары болды. Қызылорда облысының ана дәуірде, былай дәуірлеген кезі, өндірісінің, өнеркәсібінің барша шарықтаған кезі, бұл енді 1960 жылдан басталады. Жалпы сол 55-53 жылдардың екінші жартысы дейді, бірақ шын мәнінде 60 жылдарды басталды. Кеше сол кеңес одағы ыдырап, дербес мемлекет болып қалыптасқанша, сол екі ортада біраз Қызылорда облысы әжептәуір дамыды. Оны айтуымыз керек, экономикалық жағынан, мәдени жағынан, енді экономиканың қай түрі болса да, ауыл шаруашылығы болса, біз енді Қазақстан бойынша күріш егетін, тіптен одақ бойынша күріш егетін ірі облыстың бірі болдық. Ауыл шаруашылығы алған кезде ірі бізде мал шаруашылығы болдық, әсіресе қой шаруашылығы. Өндіркәсіпті біршама дамып қалды. Аға буын сол кезеңдерді сағынышпен әрі қимастықпен еске алады. Бұл енді заңдылықта шығар. Қоғам ол кездері сөз емес іс қуатын еді. Бір өзі комбинаттың жарты қала дейтін ақын Махмұтбай Әмреевтің өлең жолдары өңірдің оң өзгерісінен хабар беретін. Целлюлоза кортон комбинаты болды. Қызылорданың өзінде осы кейін Совет одағының алдында басталған құрылысы, мына күріш жинайтын комбайн жасайтын зауыт салында бастаған алғашқы өзі несі өнімі шықты үлгерген тұғын, бірақ өкінішке қарай ол құрып бәрі қирап қалды, қазір ізде жоқ. Мына тоқылмайтын материалдар фабрикасы болды. Мұның өнімін бүкіл Орта Азия, Қазақстан түгіл Ресейге де тарады. Өте мықты фабрика болды, өнімі өте сұранысқа ие болды. Сол өкінішке қарай көп істей алмады. Жаңағыдай одақ тарағаннан кейін ол да шикізат алатын жағы, байланыстары бәрі үзіліп тағы, соныменен осы күні фабрика жоқ, жабылып қалды. Комбинатқа продукт дейміз, арғы бетте біліп көресіздер, үлкен элеватор болды. Осы Қызылорда облысының осы бүкіл еккен күріші, соны көбісі осында келіп өңделіп, сақталып, енді жан жаққа таратылып, жосылды әлгі бюджетке сол ақша құйылып жатты. Оның жанында бүкіл осы облыстың шаруашылықтарына жем жасайтын зауыты болды, яғни үлкен комбинат болды. Қаншама адамдар жұмыс істеді, нәпақасын тауып отырды. Енді айта берсе көп қой, әжептәуір ет комбинаты, құс фабрикасы деген. Жалпы Қызылорда облысында енді сол жылдары өнеркәсіптің, өндірістің қарыштап дамыған жылдар болды деп ауыз толтырып айтуға болады. Қызылорда күріш өсіретін аймақ деп жатырмыз ғой. Сол дақылдың суын реттеп, сол жаға массивін ашып, қашыртқыларды салып, су мен жерді тиімді игерудің тілін тапқан аты аңыз адам Мұстахым Ықсанов болатын. Қазір ол кісінің атымен қаладағы көп салалы колледж аталады. Күріш өнімін ұлғайту жөнінде, көбейту жөнінде аса үлкі ірі еңбек сіңірді деп осы уақытын ұмытпай айтады. Ықсанов Мұстахым Біләлұлы деген кісі болыпты осында. Мына бізде айтылады ғой, сол жағалық массив дейді күріш егетін. Солсы дарияның сол жағасындағы кейін құрылған, ашылған сапқоздардың барлығы, халқы сапқоздардың барлығы сол кісінің кезінде жерді инженерлік жүйеге келтіріп, мынау каналдарын, қашырықтарын бәрін жасап, соның арқасында Қызылорда облысы күріш фабрикасы болды, оны мақтанып айтуымызға болады. Соның енді осы күнге дейін көріп отыр ғой пайдасын. Әсіресе мынау Тереңөзек, Жалағаш, Қармақшы, Қазалы аудандары сол осы уақытын көріп отыр, шүкір. Халыққа нәпақа болып отыр. Облыстың 85 жылдық өмір жолына көз тастасақ, біраз том-том кітапқа арқау болар оқиға, қайталанбас сәттер, тың деректер бар. Біздің телеарна соларды әрбір хабарларында там-тұмдап көрерменге ұсынып келеді. Айнұр Тұңғышбаева, Айбек Қаржаубай, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.